Қайырлы кеш, достар, қалайсыздар? Бүгін біз Ақкербез екеумізде распаковка. Кеше видеода айтқандай, Пандораны ашып көреміз. Қыз балаларға арналған өте әдемі алқалар жасауға болады. Сырты осындай пластик, бағасы 2600 теңге. Мына жер скотчталған. Сақтағанға да ыңғайлы. Ішінде осындай екі қолға арналған білезік жасауға болады. 3 ойынға тағатын деп жасауға болады екен. Бірінші біз қолдан бастаймыз, иә? Ішінде осындай нағыз қыздарға керек. Қазір Ақкербез өз фантазиясымен жасайды. Өзіне қалай ұнайды, солай жасайды. Мен де өзіме қалай ұнайды, солай жасаймын. Міне, Ақкербез мына жерінен былай ашасын. Иә. Мынаны жоғалтып алма. Ол самый керек зат па? Енді өзің қалағандай жина. Единорожканы бекеміз. О, крылечко. Ішінде осындай әртүрлі әдемі тастары да бар. Көрініп тұр ма сіздерге? Қайдан таптың сол тастарды? Міне тұр ғой. Қайда? Қайда? Мынау ма? Иә, солардың ішінде. Бұл тағы городтар бар. Жоқ қой. Ал мен бастадым. Мен бастан кететін. Ақсая, сен жасайсың ба? Сен мойынға тағатын жасалыңда, жарай ма? Қай түсін аласың? Қызыл, қара, көк? Қызыл. Қызыл? Ақсая мойнына жасайтын болды. Мен саған да жақындатып қояйын. Мен мындай алсам. Камераны кішкене төмен түсірейін. Я. Камераны кішкене Ақсаяға қаратайын. Мен бірінші көбелекті қойдым. Мынандай жұлдызша тастарымен мынандай тас. Кейін комментарийге жаза кетіңіздер, кімнің алқасы әдемі болды. Сосын не істей. Не мынандай. Қасына. Қане, Ақсая, берші. Бұны да бір жерінен шешетін шығар. А, жоқ, былай кіргізетін бұны. Ішінде көйлектері де бар екен. Қандай, қандай? Вау! Міне дельфин тұр ғой? Жоқ, ол басқа жаққа қарайды екен. Барлық қыздардың жақсы көретін единорогы. О, Кристиан. Міне менікі мынандай болып шығып жатыр. Қазір жалғастырамыз. Ағаш. Менде жүрек. Қаяқтан таптың? Осы районнан. Мен бүйтіп жасап. Күшті. Мен былай жасадым. Өте әдемі, өзіме ұнады. Сіздерге қалай ұнады ма? Енді Ақкербездің жасағанын көріңіздер. Мынау Ақкербездің жасағаны. Қыздарға өте әдемі келеді. Мектеп қыздарына. Бір-бірлеріңізге жасап сыйласаңыздар болады. Сіздерге кімдікі ұнады? Міне, үстіндегісі Ақкербездікі, астындағысы менікі. Өте бағалы көрінеді. Мынау Ақсаяның мойнына тағатын жасағаны. Өте әдемі. Қазір Ақкербездің жасағанын көреміз. Әкеме көрсетейін. Міне, өте әдемі, нәзік, көйлегі де бар ішінде. Қыздарға арналған. Иә. Осылай өздеріңіз жасап, қалағанша ауыстырып, тағып жүрсеңіздер болады. Бізге осы қатты ұнады. Енді осылай тағып жүретін боламыз. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.